Мен Әбдіғаппар Ысманов Шәкірұлы 70 жылы туып, 1970 жылы 22 ақпанда туылғанмын. Мен қазақпын, қазақтың ішінде Сейіт қожасымын. Бірақ біз ешқашан мынау қазақ, мынау қожа деп біз тіптен бұндай сөздерді айтқан емеспіз. Бірақ түбімізге келетін болсақ, түбіміз қазақ ішінде Сейіт қожасы, Қыдыр қожа баласы болып келеміз. Әлбетте, енді менің көп сөздерімнің арасында өзбек сөздерінің араласып кетуі, бұл мен өзі негізі Қырғызстанда өзбектердің қолында оқығанмын. Және де бізге өзбектер, өзбектің шекарасы өте жақын. Бізде де бұл жерде өзбек сөздері де көптен көп кіріп кеткен. Бірақ бұнда тұрған ешқандай бір айып жоқ. Адамдар орысша сөйлеп жатыр. Оған ешкім қарсылық көрсетіп жатқан жоқ. Кім